13-ші ақпан дүниежүзілік радио күні. Қалың тыңдарманды алғаш ақпараттандырған радио құрылғы бүгінгі күнге дейін маңызын жоғалтқан емес. Түрлі хабарларды таратып, халыққа бағыт-бағдар беру жолында радио қызметкерлердің бақ саласына қосқан үлесі де көп. Атаулы дата аясында әріптесіміз радио саласының мамандарын құттықтап қайтты. Әуе толқынында Қазақ радиосы. Бұл сөз 1930 жылы еліміздің алғашқы бақ саласына қосқан үлесет. Содан бері ширек ғасырға жуық уақыт өткен Қазақ радиосының қашанда өресі биік, талай жағымды да жайсыз хабарлар осы сымсыз байланыс құрылғысы арқылы жеткізілетін. Тіпті екінші дүниежүзілік соғыстың жаңалықтарында қараша жұрт кішкентай жәшіктің көмегімен естіп біліп отырды. Бүгінде заман ағымына түсіп талай өзгерісті бастан өткізді. Қазірде әуе толқынында түрлі радиоарналар тыңдармандарды таңнан кешке дейін ақпараттандырып отыр. Бір кездері радио саласының тізгін ұстаған Төлеген Жаңабайұлы да ыстық естеліктерін еске алады. Бір кезде біз таңертең таңғы халықты радионың даусымен оятатын едік. Ассалаумағалейкум ағайындар, әуе толқынында Атырау радиосы деп. Мені осыдан бастап керемет хабарлар, музыкалар неше түрлі беріледі. Радионы біз мына көлікте кетіп баратқанда, я болмаса автобуста тыңдау дейтін өте дұрыс. Бұл радионың деңгейінің түспегендігі әлде де болса. Ал радионы бүкіл халыққа тарату үшін, бүкіл халыққа бұрынғы деңгейінде тарату үшін оған көп күш керек. Оған радионың мынау кадрларын кеңейтіп, оның жұмысын кеңейту керек. Өңіріміздің радио саласында аяққа тұрып, өз алдына бөлек телехабар ретінде де көзқарақты көрерменге жол тартты. Мәселен, 2019 жылы Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясы акционерлік қоғамы Атырау облыстық филиалына қарасты Атырау радиосының жаңа радио студиясы ашылып, жаңа радио таратқышы іске қосылды. Радионың латын әліпбиіндегі жаңа логотипінің таныстырылымы өтіп, жаңа форматтағы эфирде 102 FM телерадио хабары қадам басты. Телерадио хабардың алғашқы саны Түркістан облысы Арыс қаласындағы жойқын жарылыстан зардап шеккен ағайынға атыраулықтардың көмегі турасында болды. Телерадио хабар форматының ерекшелігі Атырауда тұңғыш рет радио эфир телеэфирге қосылды. Осылайша қалың көпшілік телерадио бағдарламаны әуе толқынынан тыңдап қана қоймай, әрі телеэкраннан да тамашалауға мүмкіндік алды. Тек қана бұл жерде әндер ғана емес, әрине үлкен жастағы біздің ересек жандар үшін тәрбиелік мәні зор, халыққа берері бар, жастарға тәрбие беретін бағдарламаларымыз да жетерлік. Радио саласындағы радио журналистердің, радио режиссер операторлардың еңбегі зор деп санаймын. Өйткені халыққа еркін әрі қысқа тез ақпараттарды, мағлұматтарды жедел жеткізуге тырысады. Бүгінде Атырау радиосынан бір дерек, таңғы тайм, эфирде 102 FM сынды 10-ға жуық хабар әуе толқынына таратылуда. Бұл еліміздің бақ саласының дамуына қосқан сүбелі үлесі. Еске сала кетейік, 1946 жылдың 13-ші ақпан күні құрылған Біріккен Ұлттар Ұйымы радиосының құрылған күніне арналып, осы күн ЮНЕСКО тарапынан дүниежүзілік радио күні ретінде тойлана бастады. Тарих бойы ең ықпалды, қолжетімді болған радиодан хабар тарату бүгінгі күнде маңызын арттыруда. Біріккен Ұлттар Ұйымының жұмыс аясына енетін әлем көлеміндегі қақтығыс, азаматтық соғыс және қақтығыс жерлер жөнінде босқындар үшін ең жылдам хабар алатын құрал радио болды. Нұржол Жақсылық, Айбек Ғалымов, жаңалық қызметі.